салаға 2005 жылы келдім. Себебі мен әкешем тіс дәрігер болғандықтан осы салаға сол әкемнің себепші әкем осы саланы сүйгізген де сол кісі. Өзімнің тұрып жатқан пәтерімді сатып, осы жаңа ғимаратты алдық. Енді өте қиын, негізінде басында бастаған кезде өте қиын болды. Бірте-бірте опытпен келеді барлығы. Енді халыққа қызмет, сапалы қызмет атқарам деп осындай орталық ашылды. Осындай рентген аппаратымыз бар, панорамный снимок деп аталынады. Pro One швейцарский. Осыны 5 жылдан бері болды алғанымызға. Осылай науқас келген кезде суретке түсіріп, науқастың жаңағы несін көрсетіп, ауыз қуысындағы жаңағы проблемасын. Мына еріңізде мынандай жоқ екен, мына тісіңізді нерге бір имплантант салуға болады екен, мына тісіңіз емделген екен деп біз көрсете аламыз пациентке. Мына еріңізді, мына тісіңізді емдеу керек екен, мына жерге имплантант салу керек деп науқасқа сондай консультация береміз. Және де рентген снимогын лезде распечатка жасап береміз. Мен 2005-тен жұмысқа кіргелі бері өзіме сондай мақсат қойдым. Мен 25 жасымда клиник орталық ашам деп. Сонымен жайлеп барлығымен тіл табысып, сол жұмыс істеп жүрген жерімде тіл табысып, солармен жаңағындай не істеп, осындай оборудование алуға бола ма, мынау қай жерде сатады, мынаны қай жерден алса болады деп барлығын сол жерден уже біліп алдым. Сонкен бірінші әрине бірінші оборудованиес Қытайдан алынды. Қытайдан алып келдік. Біріншісін өте сондай сапалы бол деп есептеймін. Себебі ол Қытайдың оборудованиесі бізге 2 жыл қызмет жасап берді. Бүкіл дүниежүзін алатын болсақ, енді білмеймін, даже айтамаймын да, себебі Қазақстанда да дүниежүзінде не бар, Қазақстанда да тура сондай заттар бар. Әсіресе стоматологияға келетін болсақ, бізде барлығын Астана, Алматыда болсын, барлығын дүниежүзіне қарап біз аламыз. Рентген снимок, лай өзі қимылдайды, кнопкасын басып тұрған кезде кішкентай бойлы адамдар келсе кішкентай түсіреміз. Үлкен осылай үлкенде түсіреміз. Сосын мынау біздің визиограф деп аталынады. Бір тісті ғана түсіретін рентген снимок. Мынау несін аласың. Тіске жабыстырасың. Тіске жабыстырғаннан кейін мынау барлығы стерилданады. Тіске жабыстырасың, одиночный снимок аласың. Мынау фартуктері облучение алмасын лишний раз қорғасыннан жасалған фартуктер. Осыны алып, әр науқастың үстіне кигізіп, осылай киіп, осылай суретке түседі. Ең қиыны имплантация деп есептелінеді. Біз жаңағы имплантант орнатамыз. Корейский, немецкий, шынкен швейцарский имплантанттар орнатамыз. Сондықтан ең қиыны сол деп ойлаймын. Ауыз қуысының тазалығы, әкешесі бірінші тіс шықты ма, содан бастап тазалап тұру керек.
тісті. Баласының тісін жаңағында ойын арқылы түсіндіру керек баласына. Сонкен тісті тазалағанда бірінші, қазір аптекаларда өте көп жаңағында тіс щеткасы сатылады. Солармен тазалап, үйрету керек баланы. Сөйтіп, бейімдеу керек. Әйтпесе, қазіргі таңда кішкентай балаларға ата-аналары жаңағы кола, газированный, шоколад өте көп қол жетімді болғандықтан оны бере береді. Содан кейін кішкентай балалар тістерін барлығы нашар болып келеді. Бізге 4 жастан бастап келеді. 4-5 жастан бастап балалар келеді, кішкентай балалар, подростықтар келеді, жаңағы 14 жастан. Негізінде біздің контингент 30-40-50-дегі кісілерге қой. Біздің хирургический кабинет, осы хирургический кабинетте бүкіл инструменттер осылай крафт пакеттің ішінде жатады. Сосын барлығы стерильный, осын ішіне стерильді инструменттерді алып салып қойады. Сосын қолданған инструменттерді мынандай өзінің арнайы растворлары болады. Сол арнайы растворының ішінде жатады, 2 сағат ішінде жатады. Мынау біздің жұмыс істейтін кресламыз. Мынау біздің имплантант салатын неміз, установкамыз. Осымен имплантант саламыз. Бірінші маман келген кезде ол әрине жаңағы профессионал емес. Бірінші оқуға жібереміз. Өзіміздің ақшамызбен оқуға жібереміз. Содан кейін ол жерден оқып келгеннен кейін ғана отырғызамыз, көреміз, барлығын рентген арқылы тексеріп отырамыз. Әр жұмыстарын, пломба салса пломба, жаңағы нерсін алса нерсін, бәрін тексеріп отырамыз. Сонда мамандар қолдарын үйретіп, жаңағы тіл байлықтарын жақсартып, сөйтіп, үйреніп, осындай жақсы маман қылып шығаруға болады. Оларды көтеріп отыруымыз керек. Үйретіп, науын дұрыс, науын дұрыс емес, оны тыңдай алатын маман да бар, тыңдай алмайтын, көкірегін ұратын маман бар. Ол уже үйретіп атқан кезде көресін. Ол үйренетін адам ба, үйренбейтін адам ба. Мінезі стим, стияламын мұны, вперед деп отыру керек, әрқашанды. Мысалға, мен дәрігер болсам, мен өз жұмысымды сүйемін. Ол стимін мен жеткізем, түнмен ұйықтамайым, қалай істедім, дұрыс емес қой ол деп мен сүйтемін. Ол да сондай жан тәнімен берілсе, ол да Аллаға шүкір жақсы маман болады. Ол көрінеді, адамның өзінен көрінеді. Ортодонтический слепок, диагностический слепок деп аталынады. Ортодонт деген жаңағы кішкентай балалардың вообще бүкіл халықтың тістер қисық кісілердің тістерін түзейтін ортодонт маманы. Бірінші біз тісті түзелемей жатып, біз бірінші диагностический мынандай слепок снимать етеміз. Осы слепокты снимать етеміз да. Былай снимать етіп аламыз. Көрдіңіз ба қандай қисық? Тістері қисық. Бұл айша барлығын осылай жасып қоямыз сыртына, истияр айша. Жұмыс біткеннен кейін, тісі түзеленгеннен кейін осы нені көрсетеміз. Мұны сіздің слепогыңыз көрдіңіз ба? Тісіңіз қисық болды. А қазір біздің тісіміз мынандай түзу. Бұл біздің неміз, жаңағы құжатымыз. Қанша уақытта слепок? Бір жарым, екі жыл бізде осы жатады. Жас өспірімдерге жақсы клиника ашылса деп ойлаймын. Себебі қазіргі таңда жаңағы даун ауруы бар, нелер жаңағы сонда жаман аурумен ауыратын балаларға оларға не жоқ. Стоматологиялық қызмет аз көрсетіледі. Олар да қоректену керек, олар да тамақ ішу керек. Осында үлкен бір стоматологический орталық ашылса, сондай балаларға, бүкіл Қазақстанда балаларға ашылса деп ойлаймын.